Ақмол облысындағы жан түршігерлік оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Атбасар қаласында құдықтан сәбидің өлі денесі табылған еді. Шамамен 2-3 айлық қыз бала су ағар жанда құдық түбінде көп уақыт жатып қалғанға ұқсайды. Адам шошырлық оқиғаның жай жапсарын аталған өңірдегі тілшіміз Айзат Тұрғынбекқызы анықтап көрді. Қазір ол бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Қайырлы кеш Айзат, сіз тікелей эфирдесіз. Айзат, сәбиді су ағар құдығына тастағандардың кім екені анықталды ма? Кеш жарық, алдымен баланың қандай жағдайда табылғанын айта кетейін. Салмағы 5 келідей болатын нәрестенің денесі целлофан қапшыққа салынған екен. Оны суағарларда жөндеп жүрген слесар құдыққа түскен кезде тауып алған. Алғашқыда оралған ескі киім кешектер екен деп ойлаған ол қапшықты сыртта қалған жұмысшыға беріпті. Ашса ішінде білмей бастаған нәрестенің мүрдесі бар болып шыққан. Олар бірден полицияға хабар береді, сәбидің үстінде қызғылт комбинезоны бар, тіпті памперсті кигізіп қойған екен. Тергеу тобы кешеден бері Атбасардағы соңғы айларда босанған әйелдер түгел іздестіріп жатыр, бірақ мұндай сұмдыққа кімнің барғаны әзірге белгісіз. Ал баланы тірідей құдыққа батырды ма, әлде өлтіріп пакетке салып лақтырды ма, ол жағы енді сараптама анықтайтын болады. Түсінікті, Айзат. Ал сәбиді әлде кімдердің құдыққа тастағанын көрген білгендер бар ма? Негізінде кішкентай баланың мүрдесі онда қанша уақыт жатқан екен? Шындығын айтқанда, әзірге полиция осы сұрақтарға қатысты нақты ештеңе айтып жатқан жоқ. Тек дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалғаны мәлім. Атбасарда тергеу тобы сол іс бойынша жұмыс істеп жатыр. Бізде бұл оқиғаны өз бақылауымызда ұстайтын боламыз. Студия. Рахмет. Студиямен тікелей байланысқа шыққан біздің көкшетаулық тілшіміз Айзат Тұрғынбекқызы болатын.